Саламатсыздар ма? Қайырлы таң! Қалдарыңыз қалай? Біздің Си 18. Бұл парақшаны неге Ая жүргізбейді, неге басқа біреулер жүргізбейді деп, бір кісілер бұны кім жүргізеді деп сұрапты. Мен жүргіземін, себебі мен күнделікті келгеннен, мен қоғамдық қорғаушы болғаннан кейін барлық хабардан сіздерді хабардар етіп, міне, мына орындарға күнде, құдайдың құтты күні, күніне бір рет келіп кетемін. Мынау Си 18-ге келемін. Бүгін тамақ алып келгенбіз тағы да. Бердақты басқа камераға көшіріп жүріпті. Алдын отырған жігіттің әпкесі екеуміз кезектесіп алып келетін болып келіскен едік. Өкініштісі, енді қайтадан камера ауыстырған. Ол екеуін екіге айырып, білмеймін, бұл жақтың саясатын кішкене түсінбедім. Психологиялық давление деген сол шығар, бір орынға енді үйренген кезде тағы да ауыстырып, ауыстырып, шын айтамын, уже надоели, шаршатты ше. Міне, мынандай пакетке салып аламыз. Үлкен мындай сгущенка алдым. Бердақ блинчик жақсы көретін, кішкене үйдің тамағын сезінсін деп, мынандай ғана пакеттерде алады екен сгущенканы. Сол блинчик жасап келгенбіз ғой мамам екеуміз. Мамам ана жақта очередь күтіп отыр, қазір тамақ тапсырады. Мен қоғамдық қорғаушы болып кіремін, құдай қаласа. Сол осы парақшаны мен жүргіземін. Есімім Перизат. Көптеген сұрақтар келіпті, ашып қарап отырсам, неге, неге дейді да. Енді Бердақ жүргізе алмайды ғой ішінде отырғаннан кейін. Бір кісілер түсінбей жатыр екен, Бердақ қайда өзі, неге жүргізе алмайды, қалай ол оның ішінен хат жазып отыр деп та. Хат жазады, біз саламыз, біз жүргіземіз. Ол өз бізге жасап жатқан өтініші. Осыны халық білсінші. Инстаграмды жүргізе бер деп рұқсатын берді. Сол бүгін күнде суық екен. Күн суық кезде уайымдайсың, мына жақ кәдімгідей суық болатын шығар, камералардың іштері. Оның үстіне жап жас қыздар, жігіттер бар. Енді обал болды. Халық, мемлекет қарасады деген ойдамын. Үмітімізді үзбейміз. Алла жар болсын.